Армысыздар, мен Нұргүл Алдабергенова, тележүргізуші, бизнес-коуч және инкрузис компаниясының VIP-серіктесімін. Бұл видеомда біздің компанияның серіктестік бағдарламасы туралы толығырақ айтатын болам. Сонымен сіз $295 серіктес ретінде тіркелдіңіз. Оның 195-і сізге франшизға кетеді де, $100 сіздің круиздік долларыңызға бағытталып, автоматты түрде $200 круиздік долларға айналады. Компания бізге 6 түрлі бонус пен сыйақы төлейді. Оның екеуі круиздік доллармен, яғни бұдан түскен ақшаны сіз тек өз круизіңізға жұмсай аласыз. Және төртеуі кәдімгі қолма-қол ақшамен сіздің картаңызға түседі. Сіз серіктес болып компанияға тіркелгендігіңізден әрі қарай не клиент, не серіктес қылып адамдарды шақыра бастайсыз. Айта өтейін, серіктес болып тіркеген несімен тиімді. Әрбір адамның өзінің араласатын ортасы болады. Сондықтан осындай үлкен мүмкіндікті олар қуана айтып, өздері де тегін саяхаттап үлкен табыс таба бастауы мүмкін. Сонымен қатар клиент болғанда тек қана круиздік доллармен өз круизіңізге ақша жинай аласыз. Сіз астыңыздан ешкімді тіркей алмайсыз. Ал серіктестер бизнесті бастасымен өзіміздің онлайн кабинетімізде мынадай пионер картасына тапсырыс беріп, ақшамызды осы карта арқылы ала аламыз. Бірінші бонус продюсерлік бонус деп аталады. Мысалға, сіз 24 мамыр күні серіктес болып тіркеліп, бір айдың ішінде 5 адамға $100 шот ашсаңыз, компания сізге $250 круиздік долларды шотыңызға сыйақы ретінде аударады. Айта өтейін, мұнда күнтізбелік ай емес, сіздің тіркелген күніңізден бастап 30 күн бір айғана есептеледі. Круиздік доллармен төленетін екінші бонус түрі бұл тегін саяхат немесе клубқа төлем ақысыз мүше атану. Яғни клиентке де, серіктеске де ай сайын $100 шот келіп отырады. Бірақ та серіктес, егер де өзінің астына $100 шот ашылатын болса, $200 круиздік долларды компания автоматты түрде ай сайын өзі аударып отырады. Және де сіз осы бағдарламаны 3 ай бойы растап отырсаңыз, компания сізге өз қаражатыңызды 100%-ға қолдануға рұқсат береді. Сонда мысалға 3 ай бойғы сіздің қаражатыңыз $1050 круиздік долларды құрайды. Сіз бұған өз отбасыңызбен круиз таңдап бара аласыз. Және бұны жарнамалық круиз деп атайды, себебі сіз оған өз қаражатыңыздан ештеңе төлеген жоқсыз. Енді қолма-қол ақшамен сіздің MasterCard картыңызға кәдімгі ақша түсетін сыйақы түрлерімен таныстырайын. Оның біріншісі жедел бонус деп аталады, ол 24 сағаттың ішінде түседі. Мысалға, сіз өзіңіздің астыңыздан бір серіктес жазсаңыз, компания сізге бірден картыңызға $50 аударады. Сол айдың ішінде екінші серіктес жазсаңыз $60, үшіншіге $70, ары қарай $10 қосыла береді, және тоғызыншысына $130, ал ары қарай оныншысынан ары қарай $150 бірден аударып отырады. Бірақ та келесі күнтізбелік ай басталғанда $50 қайтадан басталады. Келесі бонус апта сайын есептеледі, матчинг бонус деп аталады. Сіз астыңызға шақырылған серіктестеріңіздің де табысқа жетуіне жауаптысыз. Сондықтан бірге жұмыс жасап, бірге табыс табу мүмкіндігіңіз бар. Мысалға, оның астыңыздағы адамдар мына клиент серіктестерін жаза бастайды. Соның ішінде бір аптаның ішінде 5 балл жинасаңыз, 5 балл дегеніміз клиентке 1 балл беріледі, серіктеске 2 балл беріледі. Егер де бір аптаның ішінде дүйсенбіден жексенбіге дейін сіздің бірінші серіктестеріңіз осындай шартты орындаса, сіз апта соңында келесі дүйсенбіде осы серіктестеріңіздің алған әрбіреуінің алған өздерінің жедел бонустарын қосындысын барлығын бірге қосып аласыз. Яғни мына жерде мысалы бірінші серіктесіңіз $50 және $60 алды, екі серіктес тіркеп, бір кісіңіз клиент алды, он 0 балл алады. Мысалы үшіншіңіз ол да мысалы екі серіктес тіркеп $50 және $60 алды делік. Сонда $50, $60, $60, $220 сізге келесі дүйсенбі күні шотыңызға түседі. Келесі сыйақы түрі ол лидерлік бонус. Ол ай сайын жалақы ретінде беріледі. Егер сіздің командаңызда жеке серіктестеріңіз емес, серіктестеріңіздің астына жазылған барлық команда саны 30 адамды құраса, сізге келесі айдың басында бірінші жұлдызында $300 жалақы түседі. Егер адам командаңыздың саны 100 адамнан асса $1000, 250 адам $2500, 500 адамға $5000, 1000 адамға $10000, 2500 адамға $25000 және 5500 адамға $55000 жалақысы түседі. Және де осы деңгейге жеткен адамдар компанияның әлемдік тауар айналымының 5%-ын алып отырады. Яғни компания акционері атанады.
Бізде өте әділ маркетинг. Сондықтан, егер де сіздің астыңыздағы серіктес өте белсенді болып, өте көп адамды жазатын болса, сіз ол адамнан тек қана 40%-ыңызды ала аласыз. Өзіңіздің жеткен деңгейіңіздің. Мысалға, тек қана 30 адамды жабатын болсаңыз, сол кезде сіздің астыңыздағы адамдардың әрқайсынан 40%-ы 12 адамнан ғана ала аласыз. Сондықтан, сіз бірінші линияңызды көбірек ұзартқаныңыз абзал. Және соңғысы резидуальды бонус деп аталады. Бұл әр шоттан плюс 5 доллардан. Және 20 саты төмен есептеледі. Толығырақ айтсам, егер де сіздің астыңыздағы бір серіктес төлемақсыз мүшелікке шықса, астына 5 адам жасса, сізге ол барлық бірінші линияңыздағы адамдардың шотынан 5 доллардан ашып береді. Егер де сіздің линияңыздағы екінші адам төлемақсыз мүшелікке шықса, ол кісі сізге бірінші және екінші линияңызды ашып береді. Сол сияқты ары қарай 20 сіздің өзіңіздің жеке серіктесіңіз 20 саты төмен барлық үлкен ақша қаражатты түсіріп тұрады. inCruises компаниясының серіктестік бағдарламасы осы. Назарларыңызға рахмет.